Арқа жұртшылығыңыздар, эфирде постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеухан қызы. Басты міндет халықты жұмыспен қамту, түрлі салалар бойынша кәсіпке бағыттап қайта даярлау. Осы ретте кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында бірқатар бағыттар бар. Бүгін хабарымызда осы төңірегінде сөз қозғасақ, студиямыздың қонағы Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығының директоры Сыздықов Нұржан Хамитұлы. Нұржан Хамитұлы, студиямызға қош келіпсіз, сәлеметсіз бе? Сау болыңыз. Нұржан Хамитұлы, міне осыған дейін өткен жылдары елімізде еңбек бағдарламасы қолданыста болды. Халықты жұмыспен қамтамасыз ету бағытында осы еңбек бағдарламасы аясында бірқатар жұмыстар қолға алынған еді. Енді бүгінде кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба қолданыста. Бүгінгі таңда жаңа өзіңіз айтпақшы еңбек бағдарламасы аяқталып, бүгінгі таңда кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба басталды. Бұның ішіндегі жаңағы ұрпақты жалғастыру, күміс жасы деген қосылды, және де жастар практикасы бар, қоғамдық жұмыс орындары, әлеуметтік жұмыс орындары, қайтарымсыз гранттар, кәсіптік оқыту, тегін кәсіптік оқыту орындары ашылып, бүгінгі таңда жұмысты жалғастырып жатыр. Және де бүгінгі таңда жұмыспен қамту орталығына жыл басынан бері 3000-нан астам жұмыссыз ретінде келіп, ұсыныстарын білдіріп, жұмыс іздеген адамдар болады. Өтініш түсті. Бұл Қарағанды қаласы бойынша. Және де 2000-нан астам адам жұмыспен қамтылып, оның ішінде жаңа тұрақты жұмысқа 1200-ден астамы тұрақты жұмыс орынға тұрғызылды. Және де қалған бізге өтініш білдірген адамдар жұмыссыздықтан қалғандар, қысқартуға түсіп қалған адамдар өздерінің 40%-ға дейін алатын жәрдемақыларын алып, бізде есепте тұрған бар. Олармен өзім әр адамның жұмысқа қандай мамандық иелері бар, сол бойынша жұмыс іздеп, жұмысқа тұрғызып атқан жайымыз бар. Және де бүгінгі таңда Қарағанды қаласы бойынша 2500-ден астам бос жұмыс орындары бойынша вакансиялар бар. Бос жұмыс орындары бар. 350-ден астам мекемелерге. Және де біз ай сайын қазір бос жұмыс орында жәрмекелерін өткізіп жүрміз. Осы Қарағандының әр көп адамдар шоғырланған жерлерде, көп адамдар жаңағы сауда үйлерінде орналастырған жерлерде соның бәрін өткізіп жатыр. Жұмыссыз қалған азаматтар сондай игілікті жобалар бар, мәселен күміс жас деген. Да, бүгінгі таңда осы бағытты түсіндіріп айтып берсеңіз. Күміс жасы бойынша бүгінгі таңнан бастап жұмыс істелініп жатыр. 9 мекеме 60 жұмыс орынға бүгінгі таңда берілген болатын. Нақты жаңағы зейнеткерлікке жақындаған, жастар жақындаған адамдарды, зейнеткерлікке шығатын адамдарды бұл 2 жылға уже еңбек демалысына қалған уақытына дейін 2 жыл қалған адамдарды біз осы күміс жасы бағдарламасы бойынша жұмысқа тұрғыза аламыз. Мәселен, зейнетке шығу жасы 63 жас десек, 60 жасында, 61 жасында жұмыссыз қалады адамдар әртүрлі жағдай бойынша. Әртүрлі жағдай бойынша. Осы 60-тан асқан адамдарды нақты жұмыспен қамтуға негізделген бағдарлама күміс жасы. Бұл жерде жаңағы 60-тан астам жұмыс орындары бар дедік қой бүгінгі таңда. Бұл жерде әртүрлі мамандық иелері бойынша бірінші кезден бұл жерде 2 жылға келісім шарт отырамыз жаңағы жасы кемелденген адамды жұмыстан қуып шығармайды енді. Қуып шығармайды. Өрескел заңсыз әрекеті болмаса. Болмаса, иә, жұмыстан шығармайды. Бірінші жыл бұл жерде үкімет тарапынан зейнет жалақысы бәрі төленетін болады. Келесі жылы уже зейнеткерлікке шығатын кезде жаңағы жұмыс беруші сол жерден өзінің жалақыларын төлеп, сол жерден зейнетке шығып кететін болады. Әртүрлі сала, әртүрлі мекеме бойынша, осы Қарағанды қаласы бойынша ішіндегіде. Бұл жерде жаңағы айта кетерім тағы да зейнеткерлікке жақындаған адамдарды жұмыспен қамту орталығына келіп, толық ақпарат алуларыңызға болады. Және де әр мамандық, әр салада жұмыс тауып беруге Жан Хамитұлы, көп па осындай күміс жас бағыты бойынша мен жұмыс орналассам деп келетін тұрғындарымыз? Тұрғындар бүгінгі таңда келіп өтініштерін білдіріп жатыр. Қазір ол кісілердің бәрін жұмысқа бізге тіркеліп, жұмыссыз ретінде тіркеледі. 3 күннен кейін жұмыссыз ретінде статусын алғаннан кейін ол кісілерді уже жұмыс берушіге жолдама беріп жібереміз. Арман қарта ол кісілер өздері жұмысқа қабылдап, тағы да жұмыс беріліп жатыр өтініштері. Бүгінгі таңда 60 жұмыс орынға нақты бар жаңағы зейнеткерлікке тәмамдаған адамдарды жұмысқа жіберуге. 60 зейнет жасына тақап қалған 60 адам былайша айтқанда еңбекпен қамтылып отыр. Мысалы, игіліктісі сол зейнет жасына міне шамалған ай қалады, 1 жыл, 2 жыл қалады, бірақ ол адамдар
енді не істеймін, қалай зейнеткерлікке шығам деп уайымдап қалады ғой. Көбі жаңағы ойлайды, қалай жұмыс болмайды, жұмыстан шығып қалдым, бір жыл қалды пенсияға дейін, зейнеткерлікке шығуға. Енді әдетте, жасы ұлғайған адамды жұмыс қалмайды ғой. Сол себептен міне бүгінгі таңда осы мемлекет тарапынан қарастыр бұл тұжыба бойынша күміс жасы деген бағдарлама ашылды. Осы бағдарлама бойынша жаңағы 2 жыл қалды дедім жаңа айттым да, 2 жыл қалған адамдарды біз зейнеткерлікке шығуға уақыт қалған адамдарды жұмыспен қамти аламыз. Бір жыл қалды мысалы жаңағы жұмыспен қамту орталығына келіп толық ақпараттарын алып әр қандай мамандық иелеріне барлар келеді, сол мамандық иесімен жұмысқа тұруларына болады. Енді осы ұлттық жоба аясында тағы бір тиімді тартымды бағыттардың бірі мәселен ұрпақтар келісім шарты. Ұрпақтар келісім шарты бүгінгі таңда ол 6 айға дейін жұмыс беруші өзін бүгінгі таңда өтініштер берілді, жиналды бүгінгі таңда. Бұл жерде 6 айға дейін жұмыс берушінің ұрпақтар келісім шарты дегеніміз жаңағы жұмыс істеп жатқан жеріне біз 29 жасқа дейін жастарды жұмыс істемеген бұрын өз қандай мамандық иелері берілді. Мысалға айтайық да, жаңа бухгалтер, есепші болсын, токар болсын, құрылысшы болсын да, зейнеткерлікке жақындаған 6 ай қалған кезде сол жас маманды 29 жасқа дейін біз сол мекемеге жібереміз. Сол мекемеде ол жаңағы ұрпақтар келісім шарты бойынша жұмыс істеп, 6 ай сөзді жұмыс істеп, сөзді жұмыс істеп жатқан адам зейнеткерлікке шыққаннан кейін сол жаңағы жас маман әрмен қартай соның жұмысын жалғастырып жұмыс істеп кете береді. Жалақылары 30 есептік көрсеткішке дейін, бұл жерде 91 мыңнан өз қолдарына алатын болады, бұл мемлекет тарапынан төленеді. Және де жұмыс беруші тағы да өз үстінен арман қартай жалақысын төлеуіне болады қосып. Бұл орайда 29 жасқа дейін азаматтар, бұл жастарға ең тиімді бағдарлама жұмыстары бар, жұмысқа жаңағы жұмыс беруші, ұрпақтық келісім шартқа 6 айға уже зейнетке шығатын адам өзінің жас маманды дайындап өз орнына кетеді, жұмысқа тұрғызып арман қартай жас маман өз жұмысын істеп арман қартай алып кетеледі. Ұрпақтар жалғасы, ұрпақтар сабақтастығы. Осы орайда тағы да бір тиімді бағыт мынау алғашқы жұмыс орны деген бірі. Алғашқы жұмыс орны бұл жерде 29 жасқа дейін алғашқы жұмыс орындары. Бұл жерде ешқайда жұмыс істемеген жастарды, жаңағы НИК санатындағы жатқан жастар бар ғой, ешқайда жұмыс істемеген. Сол жастарды да жұмысқа жіберуге болады. Бүгінгі таңда 50-ден астам бізде бос жұмыс орындары бар. Жаңағы нақты жаңағы алғашқы жұмыс орындарына дейін. Бұл жерде де жалақылар жаңағы айтып кеткенде осы 30 есептік көрсеткішке дейін жұмыс беруші өзі де төлей алады арман қартай. Арман қартай әр жас маман өзін қалай көрсетеді, сол істеп жатқан жерінде арман қартай тұрақты жұмысына да арман қартай қалып қоюына болады. Сол жерде орнығып өзін көрсете алса. Негізінен бір жыл көлемінде, иә? Үкіметтен жалақы төленеді. Бір жылға дейін, иә. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызда халықты жұмыспен қамтамасыз ету жайында әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы халық жұмыспен қамту орталығының директоры Сыздықов Нұржан Хамитұлы. Тағы бір тиімді бағыттардың бірі жастар практикасы бар. Жастар практикасы алғашқыда еңбек бағдарламасы бойынша бұл жерде 6 айға дейін болған. Бүгінгі таңда 12 айға дейін жастар практикасы. Бұл жерде жалақысы 30 есептік көрсеткішке дейін жастар жаңағы 3 жылдан астам уже оқу бітірген адамдар бүгінгі таңда жастар практикасына қатыса алады. Бұл жерде Қарағанды қаласы бойынша 122 мекеме 1048 жұмыс орнына өтініштер берілген болатын. Бұл тек қана жастарға ғана. Жастар 29 жасқа дейінгі толмаған жастарды біз жаңағы түлектер дейміз ғой, биыл бітіріп жатқан жоғарғы оқу орнын бітіріп жатқан, колледж бітіріп жатқан орындарда әртүрлі мамандық иелерімен жұмысқа жіберуімізге болады. Бұл жерде жаңағы мемлекеттік орындар да бар, жеке кәсіпкерлік орындар да бар, әртүрлі маман иелеріне жіберуге болады. Бұл жерде 12 айға дейін жұмыс істейді, бұл жерде жастар өздерін қалай көрсетеді арман қартай. Уже 120-дай жастар уже жіберілген болатын. Қазір бүгінгі таңда түлектер жаңағы дипломдарын алып, бәрі бүгінгі таңда жұмыспен қамту орталығына келіп жатыр. Тағы да жастарды шақырамыз, жұмыспен қамту орталығына келсін. Әртүрлі мамандық иелеріне, әртүрлі кәсіпорындарда, мемлекеттік орындарда жастар практикасына жұмыстар бар. Бұл жерде жастар практикасын жастарға бұл ыңғайлы.
Арманкырты өзүн көрсөтүп, биринчи тажрибелерин алат, калай жумуш иштөө керегин. Арманкырты ул миндет эмес, ул 12 ай жумуш деп, 12 айдан кийин ул тұрақты жумушка алат деген. Ул жас маман 6 айдын ичинде эмес, 4 айдын ичинде өзүн жакшы жагынан көрсөтүп, жумушта биликтигин билдирип, сиялатын болсо, ул мекеме аны 12 айга дейин созбой, аны өздөрүнө нақты тұрақты жумушка алууну кабылдауларына болот. Кабылдап жаткандар да бар. Сондай бир аса сұранысқа ие бағыттардың бірі жастар практикасы. Өткен жылына мысалы қаншама жүздеген жас мамандарымыз, жас мамандар дипломмен шығады ғой енді қолдарында. Дипломдар шығып келіп отыр. Бүгінгі таңда бізге қазір біз жоғарғы оқу орындарымен де, колледждермен де жұмыс жасап отыр, түлектермен де түсіндірме жұмыстарын да жүргізіп отыр, шақырып отыр бізге. Келсін жастар. Нұржан Хамитұлы, Қарағанды қаласында тіркеуде болу керек па? Басқа өңірдің азаматтары. Жастар практикасы әр мамандық, жаңа айтып кеттім, қоғамдық жұмыс, жастар практикасы, бірінші жұмыс орындары, күміс жасы бар да. Ұрпақтар келісім шарты әр маман әр жұмыс орындарына Қарағанды қаласында тіркеуі болу керек. Бізге келеді төл құжаттарымен. Сосын Арманкырты біз уже тіркеп өзімізге жұмыссыз ретінде тіркеп жұмысқа жолдама беріп келісім шарт әр жаңағы айтып кеткен мекемелермен бүкілмен келісім шартқа отырылған ол кісілердің бәрі әр жас маманды болсын, зейнеткерлікке жақындаған адамдар болсын, жаңағы күміс жасымен ұрпақтар жалғастыр болсын, жұмысқа ол кісілер алады. Қарағанды қаласы бойынша жұмыссыздық деңгейі қанша пайызды құрап отыр негізінен? Бүгінгі пайызбен статистика бойынша қарасақ, Қарағанды қаласы бойынша 5-2 жұмыссыз болды. Жастар 5-1. Жұмыссыздар сапында жастар қатары көп болып тұр, өкінішке орай. Жастар қатары да бар, но бүгінгі таңда ол кісілермен көптеген жаңағы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жаңағы өзім айтып кеткендей, жастар практикасына, қоғамдық жұмыс орындарына, алғашқы жұмыс орындарына, гранттарға мысалы да, қайтарымсыз гранттарға, қысқа мерзімді оқуларға шақыртып, Арманкырты қайта даярлап, басқа мамандық иелер даярлап, басқа мамандық алып, басқа жұмыспен жұмыс істеп кетуіне бұның бәрінен мемлекет тарапынан көмектер көрсетіліп жатыр. Қай бағытта даярлап жатсыздар? Қайта даярлау курстары туралы айтып қайта өтсеніз? Даярлау курстары бойынша бүгінгі таңда 2 айлық курстар бар, 2 айдан 1 айдан 6 айға дейін, 6 айға дейін қайта даярлау курстары. Бұл жерде тігіншілер бар, аспазшылар бар, жұмыссыз мамандықтар бар бүгінгі таңда. Жалпы нарықта қандай мамандық сұранысқа сай, сол бойынша сол даярлайды. Сол бойынша бүгінгі таңда бұл жерде жаңағы оқу бітіріп кеткеннен кейін ол жаңағы қысқа мерзімді оқу бітіргеннен кейін ол кісілер жұмыссыз қалмайды. Бұл жерде келісім шартта отырылған жұмыс оқу беру оқытушы оқу органдары жаңағы бізбен жаңағы жұмыс беруші. Оқуды сол мамандық мысалы жаңағы аспазшы болсын, тігінші болсын оқып бітіргеннен кейін 6 ай, 3 ай, 3 айлығын оқып бітіргеннен кейін ол жаңағы жұмыс орны бар. По заявкам работодателя дейміз, жұмыс берушінің ұсынысы бойынша бір жерде қанша тапсырыс берілді, сонша маманды даярлап жатыр бүгінгі таңда. Аха, кәсіпорын сол мекемеге жұмысқа бағыттайсыздар. 200-ден астам бүгінгі таңда сол мамандар дайындалып жатыр. Кәсіпкерлер өздері берген ұсыныстарын, мынандай-мынандай мамандықтар керек бізге әртүрлі. Сол мамандықтарды оқытып шыққаннан кейін олар тікелей сол жерге жұмысқа орналасатын болады. Аха, Нұржан Хамитұлы, сонда бізде әлі де болса жұмысшы мамандығы сұраныс бар ғой? Сұраныс бар. Сұраныс бар. Жұмыс мамандығы болсын, тігінші болсын. Тігінші болсын, аспазшы болсын, құрылысшы мамандықтар көбінесе керек, жүргізушілер көбінесе керек. Бүгінгі таңда нарықтағы сұранысқа ие мамандар осы бүгінгі таңда. Әртүрлі сол жұмыстар жүргізіліп жатыр Қарағанды қаласы бойынша. Және де айта кетерім, биылғы бітіріп жатқан түлектер бар. Жаңағы тағы қайталап айтып кетейін, зейнеткерлікке жақындаған адамдар бар. Келіп, жұмыспен қамту орталығына келіп, бізде Бұқар жырау даңғылы 51-4 мекенжайы бұрынғы Кимикс магазин, Валют Транзит банк орналасқан жерде, бірінші қабатта орналасқан, сол жерге келіп, толық ақпарат алуларыңызға болады. Және де телефон арқылы да 996-402-996-401 сол телефондар арқылы хабарласып толық ақпарат алуларына болады. Және де биыл бітіріп жатқан түлектерде шақырарым жастарды
жумуспен камтып, Караганды қаласында жумустар өте көп, жумус бар, жастарға деген жумустар бар, және зейнеткерлікке жақындаған ұрпақтар келісім шарттар жумус орындарына бар. Және де бұл біз бұл емес жылда жасалатын жумус бұл қоғамдық жумус орындарына жазғы демалыс уақытында оқушыларды жумусқа жібердік бұл. Бұл жерде де әртүрлі мамандық иелерімен әртүрлі жерде жумус істеп жатқан жерлер бар. Сол жастарды шақырам бүгінгі таңда жумусқа. Жалпы енді 2,5 мыңға тарта вакант орын бар дедіңіз. Иә. Бұл қарағанда жұмыс істеймін деген адамға жұмыс табылатын. Жұмыс істеймін деген адамға жұмыс табылады. Бұл вакант бос жұмыс орындары 2 мыңнан астам бос жұмыс орындары бар. Бұдан басқа жаңағы айтып кеткендей қоғамдық жұмыс, әлеуметтік жұмыс, жастар практикасы, уақытша жұмыстар. Уақытша жұмыстардың өзі бүгінгі таңда оларда жеткілікті. Сол жерлерге де жастарды басқа да жұмыссыз орындарды жіберуге болады. Нұржан Хамитұлы, енді мынау жұмыс іздеген адам сіздердің мекенжайға бармай-ақ мынау электронды нұсқада өзіне қажетті мамандықты, өзіне қажетті вакантты орынды таба алады ғой. Иә. Осы жағын нақтылап өтсеңіз, қандай сайт, қай порталға кіру керек? Бүгінгі таңда бізде еңбек сайты бар. Еңбек сайтында әр жұмыс іздеуші ретінде кіріп, өз ЦП ключімен кіріп көруіне болады. Бұл жерде және де тікелей жұмыс берушімен де өз резюмелерін тастап кетуге, түбіртектерін тастап кетулеріне болады бұл жерде. Қандай мамандық иесіңіз дейді, және де жұмыспен қамту орталығына келмей-ақ қойып, бұл через ЕГОВ арқылы, еңбек.кз арқылы тіркеліп, электронды түрде бізге жұмыссыз ретін тіркелулеріне де болады. Сосын 3 күннің ішінде бұл жерде ол кісіге жұмыссыз ретінде статусы беріледі. Сосын біздің мамандар электронды түрде ол кісілермен хабарласып, қандай мамандық иелері ол кісілер, қандай ұсыныстар берілді, қандай жұмыссыз дейді, біздің мамандар сол кісінің өзінің жаңағы электронды поштасына или электронды ключімен кері байланыс орнайды. Откликтер жіберіледі, қандай мамандық иелері бар екен. Және де біздің жұмыспен қамту орталығында өз-өзін қамтитын компьютерлер бар. Әр адам өзі келіп, сөзден көріп, еңбек биржасында, еңбек кезе тарқылы қандай бос жұмыс орындары бар. Қарағанды, бұл жерде Қазақстан облысы, Қазақстан бойынша, Қарағанды облысы бойынша қарауларына болады әртүрлі мамандық иелерін. Жалпы жұмыс іздеген адамға бар бағыт, бар талап, әр түрлі қарастырылған әр жағынан да. Қағаз жүзінде келем десе де жұмыспен қамту орталығына келеді, электронды жүзінде келем десе еңбек.кз сайтына кіріп, толықтай ақпарат алып, және де еңбек.кз сайтында онлайн обучение деген бар, оқу орындары, онлайн обучение, бұл жерде тегін оқытылады, әр адам, бұл жерде көптеген мамандық иелері бар. Қарап, өз ЦП ключімен кіріп, көріп, қандай мамандық иесіне оқығысылар келеді, сол еңбек.кз сайты бойынша оқып, арман қартай, өз қандай мамандығын алын, сертификатын беріп, жұмысқа тұруға. Жалпы кәсіптік бағытта оқиым, бір мамандықты игерем деген адамға жол ашық қой. Жол ашық. Кәсіптік бағытта тегін оқытасыздар ғой, шәкіртақысы да. Шәкіртақы төленеді жаңағы, қысқа мерзімді оқу орындарында. Бүгінгі хабарды пайдаланып отырып, сіздерге де шақырғандарыңызға көп рахмет. Осыны пайдаланып отырып, мен бүгінгі таңда Қарағанды қаласының жастарын, 29 жасқа дейінгі жастарын, биылғы түлектерді, жоғары оқу орнын бітірген колледждарды жастар практикасына шақырамын, қоғамдық жұмыс орындарына шақырамын, бір алғашқы жұмыс орындарына шақырамын, жұмыспен қамту орталығына келіп, әр адам өз мамандық иелерін тауып, әр өз оқушылардың 4 жыл, 2 жыл, 3 жыл оқыды ғой. Сол өз мамандығы иесімен жұмыс табылады, жұмыс бар, жұмыспен қамту орнына келсін. Барынша қолдау көрсетіледі. Барынша мемлекет тарапынан қолдаулар көрсетіледі. Нұржан Хамитұлы, мағлұмат ұсынғаныңызға көптен көп алғысымды айтамын, рахмет. Хабарымыз осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығының директоры Сыздықов Нұржан Хамитұлы. Келесі эфирде жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.